Нұрым Қасан тобының дуэтінің экс мүшесі деп. Осы осылай енді айтып жатады ғой, кештерде, сахнада сіздің жүрегіңізге тимей ме? Өйткені бұл қазақ эстрадасындағы алғашқы дуэттердің бірі болды Нұрым Қасан. Үлкен тарихы бар. Әрине, ол әрқашанда ол ойымда жүреді, ол ешқашан ойымнан шыққандай емес. Әрине, дуэт тараған кезде ол жүрегіме қатты батты, ол менің де Нұрланның да солай болар дегенмен оңай болған жоқ. Бірақ өмір болғаннан кейін бәріне көнеміз. Сол Дос Мұқасанның қазір фильмі жүріп жатыр, өте тамаша әсер қалдырады. Солай сақтап қалуға болмас па еді топты? Не себеп болды? Қай кезде түсіндіңіздер? Екеуіңіз бір мейрамханада кездесіп, ал енді бастадыңыздар ма, әңгімені бұғалай болды? Солай фильм түсірсе қалай? Жоқ, ол енді шын мәнісімен бұл сұрақ Нұрлан екеумізге ғана қатысты деп ойлаймын. Сондықтан мен эфирден ешкімге айтпаймын оны. Бірақ жүрегі ауырады. Топтың сақталған. Міндетті түрде ол. Себебі екеуміз 27 жыл бірге жүрдік. Қазіргі таңда 33 жылға кетер еді. Нұрым Қасан болса. Жақсы. Енді дегенмен әрине оңай емес.